елордада бүгін fizer препаратымен вакциналау басталды қазір қаладағы 8-ші емханада екпе салу пункті жұмыс істеп тұр алдымен 12 мен 18 жасар жас аралығындағы жасөспірімдер мен аяғы ауыр және бала емзетін әйелдерге жасалады сондай ақ босанғанына 42 күннен асқан әйелдердің де осы вакцинаны алу мүмкіндігі бар таңнан түске дейін 12 адам екпе алды олардың жағдайы жақсы ешқандай шағымы жоқ деп хабарлайды медициналық мекеме өкілдері айта кетейік Нұр-Сұлтан қаласында файзер вакцинасының 35000 жүз дозасы әкелінді